Ассаламу алейкум, тікелей эфирде таң жаңалықтар мен ғани өтіп байолы. Кейл Түркістан және түркі әлемінің рухани жаңғыруы. Бүгін Түркістанда осындай атаумен халықаралық конференция өтеді. Келелі жиында түркі әлемінің киелі жерлері, түркі дүниесінің тұғырлы тұлғалар және түркі тілдері және жазуы тақырыптарында секциялық отырыстар өтеді деп күтілуде. Оған алшақын түркі тілдес елдердің ғалымдар, саясаттанушылар мен сарапшылар келіп қатысады. Бұл туралы толығырақ түскі жаңалықтарымызда айтамыз. Ақмол облысында 1600-ден астам ғимаратта мүмкіндігі шектеулі жандардың кіріп шығуына ыңғайлы жағдай жасалған. Бұдан бөлек көшеде қоғамдық орындарда да мүгедектердің жүріп тұруына кедергісі орта қалыптастырып жатыр. Атап айтсақ, пандустардан бөлек сөйлейтін бағдаршамдар мен көлік қоятын орындар көбейіп келеді. Елбасы жолдауда да аталған мәселе бас айтылған болатын. Кембағал жандарға кедергісіз орта қалыптастыру дегенде ойымызға ең алдымен әлжуаз жандардың кез келген ғимаратқа кіріп шығу үшін жасалған пандустар келеді. Талап бойынша олардың биіктігі 10 градустан аспауы қажет, ал ені кемінде 1 метр болу керек. Облыста бұл талапты қадағалайтын арнайы топ құрылған. Бағдаршамның жасыл түсі жанды, өтуге болады. Ал дәл осылай күндіз-түні сайрап тұратын дыбысты бағдаршамдар қалада 24 көшенің қиылысына орнатылған. Ол әсіресе зағип жандарға өте ыңғайлы. Например, скажем, органы пенсионных выплат. Мәселен, облыс бойынша қазір зейнетақы беру орындарында жалпы әлеуметтік нысандарда пандустар орнатылып жатыр. Жаңадан салынған үйлердің бәрі қазір арнайы талапқа сай салынуда. Кедергісіз орта қалыптастыру деген ол тек пандус емес, нысандардың есіктері 90 сантиметрден кем болмауы керек. Одан бөлек шақыру батырмалары болуы қажет. Мүмкіндігі шектеулі жандар тасымалдау үшін осыдан бірнеше жыл бұрын облыс орталығымен тағы үш ауданда инва такси қызметі пайда болды. Себебі қоғамдық көліктер пандустармен жабдықталмаған. Мүлдем жоқ ондай автобус пандусмен. Автобустың остановкаларда оған нетілмеген, бейімделмеген. Есіктері ашылып, пандус шығатын болса, өз қай уақытта барғың келеді, баратын жерге бара бересің ғой. Қазір мында инва таксиларды бір күн бұрын заявка қалдыру керек. Ондай автобустар жоқ емес, бар екен, алайда санаулы ғана. Жалпы Ақмола облысында қазір 29 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі жан бар. Ал олардың 9 мыңдайы кедергісіз ортаға мұқтаж, яғни жүріп тұруы қиын. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан хабар. Ал Атырауда автобус жүргізушілері мен кондукторлардың еңбекақысы екі есеге өсті. Қазан айынан бастап жүргізушілердің айлығы 240 мың теңгеге жетсе, кондукторларға 80 мың теңге еңбекақы тағайындалды. Бұл шара біріншіден елбасының кезек жолдауында көрсетілген қызметкерлердің еңбекақысы көтеру жөніндегі тапсырмасына орай қолға алынды. Басы автобус паркіндегі айлықтың өсуі қоғамдық көліктердегі жолақысына әсер етпейді. Проездсіз бұрынғы күйінде қалады. Біз енді мына электрондық билеттің есебінен жаңағы не біздің мекемеге түсім көбейеді деп есептеп отырмыз. Соған байланысты жұмыстың бәрін атқаратын біздерде жүргізушілер мен кондукторлар ғой. Именно солардың жалақысын көтеріп отырмыз. Ақтөбеде африкалық жайын өсірілуде. Өңірде бұрын соңды болмаған жобаны жүзеге асыруға жергілікті кәсіпкер арнайы цех даярлаған. Жыл суда мекендейтін балықтарда ашық алаңда өсіруге жергілікті ауа қолайсыз. Сондықтан аймақта алғаш рет тұйықталған жүйе арқылы сумен қамтамасыз ету технологиясы пайдаланған. Жылына 1,5 тонна өнім беруге қауқарлы цехта әзірге жайынның аналық түрі ғана бар. Олар шамамен жарты жылдан соң уылдырық шашуы тиіс. Сауда сөрелеріне дайын тауар содан кейін ғана жеткізіледі. Жоба құны 1 миллиард теңге шамасында. Особенно с учетом послания президента нашей страны. Елбасы жолдауында ауыл шаруашылық саласын дамыту туралы айтылған болатын, және тауар экспорттаудың да маңыздылығы сөз болды. Біздің кәсіпорын бұл екі тапсырманы да орындауға қауқарлы, себебі мемлекеттік қолдау бар. Біз қазір Қытай нарығымен танысып, тауарымызды көрсетіп қайттық. Қызығушылық танытып отырған тұтынушылар да жоқ емес. Биыл Түркістан облысының шаруалары 336 мың тонна мақта жинады. Аймақ диқандары 132 мың гектар алқапқа мақта дақылларын егіп, әр гектарынан 25,3 центнерден өнім алды. Облыс бойынша Жетісай, Мақтаарал және Шардара аудандары ақ алтын жинауда жоғары көрсеткішке қол жеткізді. Биылғы жылы мақта зауыттары мен қабылдау бекеттері шитті мақтаның келісін 188 мың теңгеден сатып алды. Ал көктем және күзгі дала жұмыстарына 78,2 мың тонна жанар жағармай бөлінді. Биыл Жетісай аудан бойынша 48 мың гектар жерге мақта егіліп, одан 126,192 тонна шитті мақта жиналған. Ақ алтынның түсінділігі әр гектарына 26,2 центнерді құрады. Ал Атырау қаласының ықшам ауданындағы үйлер арасына қойылған заңсыз кедергілер толығымен алынды. Атап айту қажет, күні бүгінге дейін бұл мәселе шешілмей келген болатын.
Тұрғындар өз қалауы бойынша кез келген жерге шлагбаум болмаса бетоннан кедергі орнатып қалаған аумақты жауып тастаған. Енді қалалық әкімшіліктің арнайы қаулысымен мұндай кедергілер алынып жатыр. Өткені қолдан жасалған кедергілердің кесірінен жедел жәрдем көлігі төтенше жағдай қызмет және өрт сөндірушілер оқиға орнына дер кезінде жете алмай отыр. Атырау қаласы бойынша алдағы уақытта осындай 250 ауладағы кедергі алынып тәртіп орнатылады. Ал кемшілік қайталанған жағдайда тұрғындар екі есеге дейін айыппұл төлейтін болады. Бетонный плита болмаса, мына машиналар үлкен скоростьпен біздің двормен өтіп шығады. Ана пробка болған мезгілдерде әсіресе обедтің мезгілін көп жүреді. Сонда кішкентай балдарымыз бар, мына жолға ойнайды. Енді алдыртып атқан екен акиматтың есімен, пландарымен. Мен сұрайтым осының алған орына үйдің басына, сосын аяқ жеріне бір лежачий полицейский қондырсаңдар, соны сұрағым келеді. Қала бойынша 15 адресте бүгін осы заңсыз тұрған кедергілер алынады. Негізгі мақсат жаңағы жедел жәрдем, ЧС, автотранспорттарының осындай жерлерге келуге мүмкіндігі болмай отырған себептен осы кедергілер алынуда. Осы жұмыстарға жалғасады. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, солтүстік Қазақстан облысында үстіміздегі жылдың 11 айында 161 жол көлік оқиғасы тіркелген екен. Салдарынан 53 адам қаза тауып, 200-ден астам азамат түрлі дене жарақатын алған. Бұл ретте қауіпсіз жол қозғалысы апталық аясында Петропавлда арнайы автошеру ұйымдастырылды. Жол сақшыларының жетекшілік етуімен 100-ге тарта көлік әуежайдан бастап шаһардың орталық көшелерімен жүріп өтті. Осылайша аталмыш акцияға қатысқандар тұрғындарды жолда абай болып, ережелерді сақтауға шақырды. Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының 2005 жылғы 25 қазанда қарашаның әрбір үшінші жексенбісі дүниежүзілік жол көлік оқиғаларының құрбандарын еске алу күні болып белгіленді. Бұл автошерудің негізгі мақсаты жұртшылықты жол қозғалыс ережелерін сақтауға шақырту және бұл автошеруде жол көлік оқиғаларына қатысқан автокөліктер де бар. Маңғыстау облысында 600 адам отан алдындағы борышын өтеуден қашып жүр, әскерге шақыру алғанмен олар жергілікті әскери басқару органдарына мүлдем келмеген. Іздеу жарияланған азаматтарды табу үшін облыстық қорғаныс департаменті мен ішкі істер департаментінің қызметкерлері бірлескен шара өткізуде. Рейд барысында тұрғылықты мекен жайы мен жұмыс орындарын тексеріп жатыр. Жалпы қазір елімізде күзгі әскерге шақыру науқаны жүруде. Қыркүйектен бері Маңғыстау облысынан әскерге 700 жас жігіт шақырылса, соның 400-і еліміздің қарулы күштеріне жөнелтілген. Ата заңымызға сәйкес әскерге шақыртылған 18 бен 27 жас аралығындағы кез келген азамат отан алдындағы борышын өтеуге міндетті. Заңда орындамаған жағдайда алдымен әкімшілік, одан кейін қылмыстық жазаға тартылады, дейді сала мамандары. Қазіргі таңда мекенжайлар бойынша шақыру қағаздарын апарамыз, яғни ол мекенжайда азаматтарымыз есіктен ашпайды, немесе әке-шешелері, ата-аналары яғни нақты біздерге өздерінің балдары жөнінде нақты ақпарат бермейді. Жұмыста дейді, немесе осында тұрмайды, оқуда. Бірлердегі ескертіп береміз, Қазақстан Республикасының 560 заңына сәйкес 30-шы бап бар, 30-шы бапта біздер ол азаматтың тізімін ішкі істер бөліміне береміз. Данэлия Тулешова Минскке келді. Ол 25-ші қарашада Junior Eurovision 2018 ән байқауында еліміздің намысын қорғайды. Ал қазір дайындықтың соңғы кезеңі жүріп жатыр. Жас өнерпаз қобалжуға бой бермес үшін күн сайын дайындалып жатқанын айтады. Естеріңізге сала кетейік, бұл байқау бірнеше күннен кейін Минск аренада өтеді. Я буду нервничать. Бүгін дайындық базасына барамыз. Қобалжу сезімін жеңу үшін сайысқа басталғанға дейін дайындаламын. Ойдағыдай өнер көрсетуім үшін сақадай сай болуым қажет. Қызу дайындықтың арқасында жоғары нәтижеге қол жеткіземін деп ойлаймын. Ұлыбританияда үй театры кең етек жайып келеді. Кембридж университетінің үш түлегі осындай қызмет түрін көрсететін компания ашқан. Ең қызығы қойылым үйде немесе кеңседе өтеді. Актерлардың айтуынша тапсырыс беретіндердің басым бөлігі зәулім үйлерінде көп уақыт өткізетін қалталы азаматтар. Сондай ақ труппа тойлар мен мерейтойлық кештерде өнер көрсетеді. Мұндай студиялардың пайда болуы дәстүрлі театрға деген қызығушылықтың артқанын көрсетеді. Дерек бойынша былтыр 15 миллион британдық қойылым қарауға келген. Бұл 1986 жылдан бергі ең жоғарғы көрсеткіш. Таң жаңалықтарымыз осымен тәмам. Ақпараттар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ал қазір тікелей эфирде таң хабар ақпараттық танымдық бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Жүздескенше.